Рамазан айы мүбәрәк болсын. Әуду биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля хайри халикихи сайидина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи ва саллим. Рабби ишрах ли садри ва йассир ли амри ва хлул уқдата мин лисани яфкаху каули. Рабби йассир ва ла туассир. Рабби таммим бил хайр. Әмма бәд, ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Құрметті жамағат, мына осы бүгінгі Саффат тафсир кітабының тәпсир сабағының Фалақ сүресіне келіп тоқталдық. Осы Фалақ сүресіне қарайтын болсақ, Фалақ сүресі сөздің мағынасының өзі таңның шапағы деп келеді аудармасында. Ал енді Фалақ сүресі Меккелік сүре, 5 аяттан тұрады. Және бұл сүренің түсу себептеріне қарайтын болсақ, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам қатты науқастанып ауырып қалған жағдайда, ауырып қалған кезде, яғни пайғамбарымызға саллаллаху алейхи уассаламға сиқыр жасалған уақытта мінекей осы сүрелер түседі екен. Яғни муауизатайн деп аталады. Мысалы болса, муауизатайнның бірі болса Фалақ, одан екіншісі Нас сүресі. Енді болса Фалақ сүресінде осы оқиғаға байланысты тәфсірінде қарап кішкене айтып кететін болсақ, Алла Тағала пайғамбарымызға саллаллаху алейхи уассаламға айтады: "Қол ауузу бираббил фалақ" деп осы сүрені бастайды. Яғни "Қол" деген сөз пайғамбарымызға саллаллаху алейхи уассаламға айт дейді. Айт ей Мухаммед дейді. "Ауузу бираббил фалақ", яғни таң шапағының Раббысымен ант етемін деп айт дейді. Яғни бұл Алла Тағала таңның шығуына, күннің батуына барлығын бақылаушы, басқарушы, билік етуші екендігіне мінекей дәлел. Өйткені осының барлығы таңның шығуы, күннің батуы, күндіздің болуы, түннің болуы, күн мен айдың шығуы, батуы барлығы Алла Тағаланың құдіретімен, Алла Тағаланың әмірімен орындалады деген. Яғни еш нәрсе Алла Тағаланың әмірінсіз орындалмайды. Барлығы Алла Тағаланың бұйрығымен. Мінекей осы таңның шапағы да Алла Тағаланың әмірімен шығады. Енді осы тағы да түсінетініміз, осы әлемнің бүкіл ішіндегі заты болсын, нәрселері болсын, Раббысы Алла Тағала екенін түсінеміз. Қал ауду бираббил фалақ, яғни осы таңның шапағы деген біз айтып кеттік, бірақ енді ауду деген сөздің қарайтын болсақ, пана тілеймін, одан жәрдем сұраймын деген мағынаны келеді. Осы таңды жаратқан, таңның шығуымен, таңның шапағының болуымен мен осы соның Раббысынан мен пана тілеймін, жәрдем сұраймын деп келеді. Және одан кейінгі аятты қарасақ, мин шарри ма халақ, яғни бүкіл жаратылған жаратылыстардың жаманшылығынан мен Алла Тағаладан пана тілеймін деп келеді. Яғни бұл сөздің мағынасында Алла Тағала жақсылықты жаратқандығы, жамандықты жаратқандығын келтіреді. Бүкіл жақсылықты, жамандықты Алла Тағаланың жаратқандығына ешқандай бір күмән жоқ. Енді Алла Тағала басқа бір Құран Кәрімде келтіргендей, сендерге бір жақсылық келсе, ол Алла Тағала тарапынан, ал егер де сендерге жамандық келсе, ол өздеріңнен демекші. Яғни жаманшылық адамның өзінің іс-әрекеттеріне байланысты, жұмысына байланысты, тағы басқасын секілді өзінің себептеріне байланысты келетіні анық. Өйткені Алла Тағала пендесіне көптеген нығметтерді, жақсылықтарды беріп қойған, сол жақсылықтарға, нығметтерге жету үшін жолдарды көрсетіп қойған. Енді адамға сол жақсылыққа жету үшін әрекетін жасамайды, керісінше жамандыққа баратын, жамандықтың зияны тиетін әрекеттерді жасайды да одан кейін кінәлай бастайды. Анау кінәлі, мынау кінәлі. Бірақ шындығында қарайтын болсақ, әр қайсысы өзі кінәлі болып есептеледі екен өзінің жасаған амалдарына байланысты. Мин шарри ма халақ, яғни бүкіл жаратылған жаратылыстардың жаманшылығынан, адамның жаманшылығынан, шайтанның жаманшылықтарынан. Өйткені адам бар, адамның жаманшылығы баршамыз білеміз, көзімізбен көріп жатырық. Егізде адам өзі шектен шығып, басқа бір адамға ойына келген бір зұлымдықтарын, жаман әрекеттерін жасайды. Ал енді одан кейінгісі әл-джин.
жын шайтанның жаманшылығынан. Жын шайтанның жаманшылығынан Алла Тағаладан пана тілеймін деді. Жын шайтанды біз әрине көрмейміз, оны көре алмаймыз, ести алмаймыз. Бір Алла Тағала бар екендігін Құран Кәрімде келтіреді. Яғни жын шайтан адамның жүрегіне, құлағына сыбырлап түрлі жаман ой пікір тастайды. Кей кезде сол жаман ой пікірге беріліп, соны айта саламыз, немесе соны істей салады екенбіз. Ал бірақ осы шайтан көзге көрінбегеннен кейін бізге осындай жаман ой пікір тастайды. Сол себептен біз осымен күресуіміз қажет. Енді осы мин шарри ма халақ деген сөзді тағы да ғалымдарымыз түсіндіреді. Адам баласына жалпы жаратқан затқа зиян тигізетін нәрселердің барлығынан мен Алла Тағаладан пана тілеймін деп келтіріледі. Ва мин шарри ғасиқин иза вақаб ва мин шарри лейли иза азлама деп жалпы тафсирінде келеді. Яғни түннің батуы мен қараңғылықтың жаманшылықтарынан мен Алла Тағаладан пана тілеймін деп келеді. Яғни бұл сөзге көңіл бөлетін болсақ, бұл аятқа көңіл бөлетін болсақ, түннің жаманшылығы деп жатыр. Не үшін түнді Алла Тағала келтіреді? Бұл түнде зұлымдықтың басым бөлігі жасалатын уақыт екен. Адам баласы мысал келтіретін болсақ, күндіз бір зұлымдықты, күнә істі жасауға бармайды. Басым бөлігі не үшін? Өйткені адамдар көріп тұр, халықтар көріп тұр, сол тыйылады. Ал түнде, түннің бір уақытында, ой, адам көріп тұрған жоқ қой, адамның бәрі ұйықтаулы тұр ғой деп, ойына келген шайтанның ойын айтқан нәрсесін іске асыра бастайды. Яғни ұрлық, зорлық, зомбылық барлығы басым бөлігі осы түннің уақытысында болады. Сол себептен осы түнде шыққан жаманшылықтардан Алла Тағаладан пана тілеймін деп келеді осы аятта. Енді осы түннің уақытында тек қана адам баласы емес, шайтанның да есі жаманшылықтар да бар. Мысалыға айтатын болсақ, бір сүренің басында келеді: "Ва жаална лейля либаса ва жаална ан-нахара мааша". Иә? Түнді біз ұйықтау үшін жараттық дейді. Түнді ұйықтау үшін, күндізді тіршілік ету үшін жараттық дейді. Адам баласы жалпы табиғатында күндіз тіршілік етеді, түнде демалады. Ал енді түндегі ұйқы бір басқа, күндіздегі ұйқы бір басқа. Адам күндіз қанша ұйықтаса да, ұйқысы бір толық қанған болып, есептерінен өзі бір түрлі ауыр сезім жүреді. Ал түнде бір аз ғана уақыт демалса да, түннің бір уақытында демалғаны бір ерекше жақсы сезіліп, жеңіл болып қалғанын байқайды. Міне сол себептен де Алла Тағала өзі Құран Кәрімде келтіріп жатыр: "Біз түнде ұйқы үшін, демалу үшін жараттық" дейді. Ал енді түнде адам баласы демалған уақытта жын шайтанның жер бетіне шығып, өздерін тіршілік ететін уақыт екен. Сол себептен де түннің уақытында мынау аталарымыздың сөздеріне қарайтын болсақ, ақшам намазынан кейін, яғни ақшам уақыты дейді, сол уақыттан бастап көбінесе жас балаларды, әйел кісілерді сыртқа шығармайтын. Өйткені мынау түнгі қараңғылық келді, қараңғылық келуімен жаманшылықтардың бір уақыты деген секілді түсінік бар. Өйткені Алла Тағала Құранда келтіріп жатыр ғой: "Түннің ішінен шыққан жаманшылықтарынан пана тілеймін" деп бізге келтіріп жатыр. Бұл деген сөз, жын шайтандар сол түннің уақытында шығып өздері тіршілік етіп, ал енді сол уақытта адамдар тіршілік ететін болса, өзінің бір ауыр сезгенін байқайды. Ал енді әсіресе мынау арам суға жақын адамдар басым бөлігі сол ақшам уақытысы кіргеннен бастап қолдарына бөтелкісін алып сол іше бастайды. Бөтелкісін алып арам суды ішіп түнде домалай бастайды. Күндіз емес. Не үшін? Өйткені жаманшылықтардың басым бөлігі басталатын уақыты осы түннің бір уақыты екен. Адамның шайтаны бар, шайтанның жаманшылығы, ол шайтан өзі бар. Соның барлығы осы түннің уақытында, түннің ортасында жақсылап тұрып өздері қызмет етіп күнәға бататын өзі уақыт екен. Сол себептен де мұсылман адам, иманды адам осындай түндегі уақытта жаманшылықтардан Алла Тағала сақта деп, түннің жаманшылығынан сақта деп Алла Тағаладан пана жәрдем сұрау керек. Одан кейінгі аятта "Ва мин шарри наффасати фил уқад" дейді. Таң мен қараңғылықты Алла Тағала бізге келтіріп кетті. Таңның шығуы ол адамның бір жақсылық уақытысы бастады. Біз көбінесе
мысал келтіреді ғой бүкіл әлемде. Қараңғылық пен жарықта мысал келтіреді. Қараңғылық пен жарықтан қандай бір айырмашылығы бар? Әрине, басым бөлік адамдар жарыққа жақын көреді. Сол себептен жарықта жалпы зұлымдықтар көп бола алмайды, ал қараңғылықта зұлымдықтар, күнә істер көп болады. Енді осындай нәрселерді келтіргеннен кейін Алла Тағала бізге келтіріп жатыр осы Фалақ сүресінде: жептерге буын байлап, соған үрлеп дуа жасайтын дуалардың, дуагерлердің, сиқырлардың жаманшылықтарынан сақта деп пана тілеуіміз керек. Осы тәфсирде уа мин шарри наффасати фил уқад, түйінге байлап үрлеп соның сиқырларынан, я Раббым, өзің сақта, пана тілеймін деген мағына. Жалпы бұл аяттан түсінетіміз, жер бетінде әрине жақсы адамдар да бар, жаман адамдар бар. Алла Тағалаға жалбарынатын адамдар бар, және де Алла Тағаладан жалбарынбай керісінше өзінің ойына келген шайтанның уәсуәстерін істейтін адамдар да бар. Ал енді осы сиқыр бар екендігі ақиқат, енді сол бар екендігін біз осы Фалақ сарасынан түсініп жатырмыз. Яғни сиқыршылар сол өздерінің сиқырларына жүгіне отырып адамдарды сиқырлап, екі жасты ажырастырып отбасының арасында іріткі салатын нәрселер, бұның барлығы осы шайтанға жүгініп, шайтанның көмегімен іске асатын нәрсе. Ал бірақ Алла Тағала Құран Кәрімде келтіргендей: وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ дейді. Яғни ол сиқыршылар, дуагерлер, балгерлер ешкімге зиян тигізе алмайды, тек қана Алла Тағала рұқсат бермесе дейді. Яғни Алла Тағаланың қалауынсыз ешқандай да бір сиқыршылар бір адамға зиян тигізе алмайды. Міне бұл аятта Алла Тағала келдіреді. Енді осы жерде түсінетініміз, бұл аяттың түсу себебі бар. Жаңа біз басында айтып кеттік, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сиқырлады дейді. Енді Лубай бин Асам деген кісі болған, бұл кісі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямды сиқырлады. Сиқырлағанда тараққа жіп байлап, жіпті әр жіпті түйіндеп, әр түйіндеген сайын үрлеп, сол сиқырларды жасап, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямды сиқырлаған кезде пайғамбарымыз мазасы қашып, өзін ауыр сезініп жатқан кезде осы Әл-Муауизатайн сүрелері түседі. Яғни Әл-Фалақ сүресі мен Нас сүресі түседі. Сол Фалақ сүресін, Нас сүресін оқып жатқан уақытта әр аятты оқыған сайын сол 11 түйіннің бір түйіні шешіліп отырды. Жалпы Фалақ сүресі 5 аяттан тұрса, Нас сүресі 6 аяттан тұрады. Жалпы 11 аят. Әрбір аятын оқыған сайын әлгі адамның сиқырлаған сиқырының түйіндемелері өзінің іші шешіле бастайды. Соңғы аятты оқығаннан кейін, соңғы сүрені оқығаннан кейін сол түйіндеген сиқырлардың барлығы шешіліп, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жеңілдеп қалады. Міне сол оқиғаға байланысты осы сүре түседі. Ал енді біз одан түсінетіміз, адамдардың ішінде де сол сиқыр жасайтын нәрселер бар екен. Ал енді бұл сиқыр ең жаман нәрсе, ол сиқырмен айналысу ең үлкен күнә нәрсе. Және де кімде кім осы сиқырмен айналысса, соған жүгінсе, соған барса, ол мұсылманшылықтардан бас тартып, керісінше сол мұсылман еместік жолмен жүрген болып есептеледі. Өйткені мұсылман адам тілімен де, ісімен де екінші бір мұсылманға, ол екінші бір адамға зиян тигізбейді ешқандай еш уақытта. Міне көрдіңіздер ме? Сол ал енді мұсылманшылықтан бас тартқан адам, мұсылман емес адам осы әрекеттерге барады. Сиқыршылық, дуалау, жастарды ажырастыру, екі үйленген жастардың арасын іріткі салып, айқай шу шығару деген секілді. Міне осылардың жаманшылықтарынан біз пана тілейміз Алла Тағаладан. Уа мин шарри хасидин иза хасад. Көралмаушылықтардан, олардың көралмаушылық іс әрекеттерінен Алла Тағаладан пана тілеймін деген аят. Жалпы бұл аяттан тағы түсінетініміз, көралмаушылық деген нәрсе бар. Көралмаушылық деген не ол? Бір адам бір жетістікке жетіп жатса, өзінің еңбегімен, маңдайы терімен табыс тауып жатқан болсын, қандай да бір іс әрекет болсын, ісінде бір жетістік, жеңіс болып жатса, екінші бір адам соған шыдай алмай, соның жоқ болуын қалайды.
сол адамның басына келген жақсы әрекеттерді, берекелердің болмауын қарайды, тілейді соны. Яғни міне көре алмаушылық деген осы болып келеді екен. Енді қорытында келетін болсақ, Алла Тағала бізге негізгі мәселелерді айтып кетті. Бірінші, жаратылған жаманшылықтардың барлығынан сақтану. Екінші, түннің жаманшылықтарынан сақтану. Үшінші, сиқырлардың, балгерлердің, дуагерлердің, дуа жасайтын адамдардың жаманшылықтарынан сақтану. Төртінші, көре алмаушы адамдардың сондай іс-әрекеттерінен сақтану. Алла Тағала осы төрт нәрсені бізге келтірді. Не үшін? Өйткені осы төрт нәрсе ең маңызды мәселе болып келеді. Төрт нәрсе осы күнәлердің жалпы бастамасы болып келеді. Үлкен күнәлердің бастамасы. Өйткені сол жасай берсе, көрмеушілікті жалғастыра берсе, адам өзін құрдым қалып барады. Және осы тәфсирге жүгіріп қарайтын болсақ, тәфсирінде «Үммүз-зүнүб» деп келеді. Яғни бұл төрт нәрсе күнәлердің анасы болып келеді. Сол себептен де мұсылман адам осы барлығынан сақтану керек. Және де жатар алдында да сол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Ихлас Фалақ Нас сүресін оқып жатқандай, бізде баршамыз жатар алдында дәрет алып, осы Ихлас Фалақ Нас сүресін оқып жатуымыз керек екен. Осы айтылған Фалақ сүресінің түсіндірмесінен пайда алуға, ғибрат үлгі алуға баршамызға нәсіп етсін. Алла Тағала білімдерімізді арттырсын. Амин. Субханака ла илма лана илля ма 'алламтана иннака антал алимул хаким. Аллаһумма салли аля сайидина Мухаммад ва аля алихи ва сахбиһи. Аллаһумма